не высыпается нормально, вот эта вот заправка. Ночами музыка. Урпағымыз уланып жатыр. Осылай деген Алматыдағы көп қабатты үйлердің бірінің тұрғындары көшеге шықты. Бағы өкілдеріне мұңдарын шаққан тұрғындар Сайын мен Жұбанов көшелерінің қиылысына жанармай құю бекетін салуға қарсылық білдіруде. Айтуларынша, жанармай құю бекетіне көтерілген бензин буы зиянын тигізбек. Я живу вот на пятом этаже. Мен мына 5-ші қабатта тұрамын. Құрылыс талаптары сақталмай отыр. Үймен жанармай бекетіне дейінгі араға шықтық 25 метр ғана. Балконға шықсам, улы газ келеді. Ертең жанармай құю бекеті салынса, немен демаламыз сонда біз. Идет ядовитый газ идет. Тұрғындардың тағы бір қорқынышы өрт қаупі. Таяуда ғана Алматыда болған бензин тасымалдағыштың жарылуынан сабақ алуымыз керек дейді. Яғни апат орын алса, көп қабатты үй тілсіз жау құшағында қалмақ. Салынып жатқан осынау құрылыстың иесін білмек болып, Әуезов аудандық әкімдігіне ат басын тіредік. Жергілікті билік мәліметінше, құрылыс жүріп жатқан жерде Синойл атауымен жанармай құю бекеті салынбақ. В связи со строительством транспортной развязки по улице Сайын мен Жұбанов көшелерінің қиылысындағы көпір құрылыстары үшін Синол компаниясына тиесілі жердің бір бөлігі алынған болатын. Осыған байланысты олар көне бекеттерін бұзып тастағанды, енді қазір жаңадан салмақшы. Компания Синойл снесла свою старую автозаправочную станцию. Ал құрылыс иелері болса, тұрғындардың алаңдауы заңды құбылыс деп бағалайды. Алайда бізде тұрғындар қаупі орын алмайтындай қауіпсіздік шаралары қарастырылуда деп сендірді. Сондай-ақ тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізбек. Запланировано масштабное озеление. 350 шаршы метр аумақты көгалдандыру жоспарлануда. Жақын маңдағы үйлердің мазасын алмасу үшін жанармай құю бекетімен үйдің арасына биіктігі 3 метр дуал тұрғызамыз. Сондай-ақ ол жерден тек жеңіл көліктер ғана бензин құятын болады. Ал сақтау қоймалары жер астында қауіп төндірмейді. Наразы тұрғындар бұған дейін қалалық әкімдікке жүгініпті. Алайда құзырлы мекемеден сотқа беріңдер деген жауап келген. Осыған сәйкес тұрғындар құрылыс иелерімен енді сотта кездесеміз деп отыр.